Қайырлы кеш, қадірлі ағайын, Жетісу арнасының тікелей эфирінде елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, елімізде COVID-19 вирусын жұқтырғандар саны 709 адамға жетті. 53-і індеттен емделіп шықты, өкінішке қарай 7 адам бұл індеттен көз жұмды. Бүгінгі студия қонағы Қазпочта ашық акционерлік қоғамы Алматы облыстық филиалының директоры Мұхит Кәрібаев. Мұхит мырза, студиямызға қош келдіңіз. Алдымен әріптестерімнің әзірлеген бейне материалына назар аударайық, содан кейін сұхбатымызды бастаймыз. Елімізде төтенше жағдай басталғалы Қазпошта қызметкерлері өз жұмыстарын тоқтатпады. Тек жұмыс кестесіне өзгеріс енгізілді. Дәлірек айтқанда, халыққа қызмет ету уақыты сағат 10:00-ден 16:00-ге дейін қысқарған. Елдегі қиын кезеңде Қазпошта қызметінің маңызы аса зор болып тұр. Себебі қашықтан оқу мәселесіне де тікелей қатысты. Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрі жариялаған жаңа жүйенің бір тетігі поштамен байланысты. Бұл почта арқылы біз Қазпошта акционерлік қоғамымен келісімге қол қойдық. Біз келісімге келіп, енді бізде мектептерде жоқ елді мекендер бар. Жалпы еліміз бойынша 1200-ге жуық осында елді мекен бар. Онда әрі кетсе бір 5 бала, 7 бала ғана бар. Қазіргі уақытта бұның алдында ол балаларды күнде-күнде басқа елді мекенге әкеліп, тасымалдау ретінде ғана сабақ жүретін. Ол елді мекендерде тіпті мектептердің өздері де жоқ. Сондықтан осы балаларды қамту, осы почта байланысы арқылы жүретін болады. Қаржылық қызметтерге халық көп шоғырланады. Сол себепті тұрғындар мен мамандардың денсаулығын сақтау маңызды. Қауіпті індеттің таралуы жылдам, десе де сақтансаң сақтайды. Осы мәселеге қатысты Қазпошта акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Сәкен Сейітжапарұлы халыққа мәлімдеме жасады. Қазпошта қызметкерлері мен клиенттерінің денсаулығын сақтау үшін барлық шараларды қолдануда. Барлық бөлімшелерді дымқыл тазалау және дезинфекциялау үнемі жүргізіледі. Қызметкерлерге маскалар мен санитарлық дезинфекциялау тазартқыштар беріледі. Бөлімшеде қызмет ала алатын адамдар саны шектеулі. Денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов айтпақшы, елімізде 55-тен асқан азаматтар үйден шықпау керек. Сол ақпаратты ести сала Қазпошта арқылы зейнетақы алатындар уайымға түсті. Енді осыған қатысты қандай шаралар қолға алынбақ? Төлемақы алатын халықтың да осыған қатысты сұрағы көп. Қазір қозғалыстың шектеуліне байланысты біз бұрын пошта бөлімшесіне зейнетақыға келетін барлық зейнеткерлерге сәуір айының зейнетақыларын үйлеріне жеткізудеміз. Қалғандарына төлем картасын ашып, ақшаларын сол картаға аударып, карталарын үйлеріне жеткізіп беріп жатырмыз. Қадірлі көрермені, біз тікелей эфирде қызмет етеміз. Қандай да бір сауалдарыңыз болса, біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. Сол бойынша хабарласыңыздар. WhatsApp әлеуметтік желісі де іске қосылған. Бүгін біздің студиямыздың қонағы Қазпошта Алматы облыстық филиалының директоры Мұхит Кәрібаев. Мұхит мырза, енді өзіңіз жаңағы басқарма төрағасы Сәкен мырзаның да тыңдадыңыз, айтқан өзіңіз хабардарсыз, білерсіз. Дәл қазіргі уақытта біздің өңірдегі пошта қызметінің жұмысы қалай, сақтық шаралары қалай жасалып жатыр? Енді қазіргі уақытта еліміздегі жағдайға байланысты бас санитарлық врачтың арнайы қаулысы шыққан, сол қаулыға сәйкес бүгінгі таңда Қазпошта акционерлік қоғамында сол неге байланысты үлкен шаралардың бәрі қолданылып жатыр. Барлық қызметкерлер маскамен, антисептикпен, қолғаппен қамтылған. Бүгінгі таңда әрбір 2 сағат сайын бөлмелердің ішін бәрін дезинфекция жасап жатырмыз. Енді мынау соңғы 42.500 теңге жаңаға әлеуметтік төлемді алушылардың саны да көбейді. Бұл Қазпоштаның бір жағынан мойнын артылған тағы бір жүк десек, артық емес шығар. Сіздердің мекеменің алдына халық нөпірі өте көп жиналды. Қалай шешіп жатырсыздар? Енді басында халық түсінбей, барлығы келіп, шот ашу керек екен деп, соған жаңағы 2600 теңге төлеу керек екен деп, жаппай төлей бастаған болатын. Енді осы соңғы 2 күнде халықтың алдында үлкен насихат жұмыстары жүргізіліп, телевизордан, барлық жерден айтылып, сол келген азаматтардың бәріне бізде түсіндіріп айтып жатырмыз.
Бірінші кезекте сіздер жаңағы еңбек кезет дейді, сонан кейін жағы телеграм дейді. Сол телеграм бот деген нелерге тіркелу керек. Тіркеліп, сол жарқа өздеріңіздің нелеріңізді жіберу керек. Құжаттарыңыздың нөмірін жаңағы иін дейді, сонан кейін жаңағы счеттарыңыз ашылған болса, кез келген банкта счетыңыз болса, сол банктың счетын көрсетуге болады. Сонда сізге сол комиссия арнайы қарайды екен, сол комиссия қарағаннан кейін арнайы хабарлама келеді телефонға. Сізге, сіз комиссияның несінен өттіңіз, сізге ақша тағайындалды, счетыңыздың нөмірін қайталап жіберуіңізді сұраймыз деп сообщение келеді. Соған сәйкес, онда азаматтар келіп, жаңа 2600 теңгесін төлеп, сол счеттің нөмірін жіберуге болады. Мәселен, жер-жерде жаңағы ұзын сонар кезек болды. Шығыс Қазақстан облысының, осы оңтүстік Қазақстан облысында жаңа әлеуметтік желіде қарап қалғанымызда, мынау почта мекемелерінің алдына жаңағы арнайы сақтық шарасы ретінде жерге сызып, адамның қалай тұратынын, қалай сап түзейтінін барлығы жасалды. Ондай шаралар жасалды ма? Ондай шара жасалынды. Арнайы өздеріңіз көрсеңіздер, жаңа неден көрсетілді ғой. Әр неге барлық өңірге солай барлық өңірге арнайы номермен өзінің квадраттар сызып әр азамат соған тұру керек, аралары 1 метрден алсақ болу керек. Соның кейін жаңағы лентамен бәрі қоршалып, азаматтар бір бағытта ғана өтеді, екінші бағытта шығып кететін. Сол сақтық шараларының бәрін толығымен жасап, қазіргі уақытта елдің бәрі уже тәртіпке келіп қалды, уже түсініп, таң атпастан бәрі өздері кезекке тұрып арнайы солай жұмыс істеп жатырмыз. Қазір енді адам аяғы басылған шығар. Аяғы басылды. Міне бүгіннен таңертеңнен бері 11-ге дейін азаматтар болды. Қазіргі күнге дейін бізде адам жоқ. Жаңа өзіңіз тыңдағандай басқарма төрағасы Сәкен Сәрсенов мырза почта бөлімшесінен қызмет алатын адамдар саны шектеулі екенін айтты. Бұны қалай түсінуге болады? Ол бірінші кезекте жаңағы біздің пенсионерлер ғой, алатын пенсиясы. Барлық пенсионерлерді біз телефон арқылы хабарласып, кімге үйін апарып келу керек болатын болса, бәрін телефонның адрестерін жазып алып, әр қайсының үйін апарып беріп отырдық. Одан басқа, мысалы, әлеуметтік жаңағы алатын азаматтар бар ғой, жаңағы материалды АСП алатын азаматтар. Соларында телефон, әлеуметтік көмек алатын азаматтарға да хабарласып, олардың үйіне керек болса, апарып беруге сондай жұмыстар жасап жатырмыз. Жақсы, біз қазір жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайын. Кеш жарық көрермен, сіз байланыстасыз. Сәлеметсіз бе? Әлі, сәлеметсіз бе. Мен Еңбекші Қазақ ауданы Шелек селосынан сөйлесіп отырмын. Ал енді мына менің жилищный пособие ай сайын, ой, бір жылда 2 рет алам. Оның әлгі немене, әлгі поштада номері бар, қағазы немене деуші еді әлгі. Счет дей ма, счет? Иә, иә. Ал енді мынау 42500-ді кімге барарымды білмеймін өзім. Анау ақ үйге барам ба, ол қанша жерге жаяу. Мына пошта қырылысып жатыр, 3-4 күн бері. Сіздің, оған барған менен олар алғыштар шығар. Мен қайдан алам, қаяққа барам, білмеймін соны. Қайда-қайда телевизордағы номерлер жазып алып звондасам, бәрі басқаша сұрақтармен екен. Енді бүгін осыны күтіп, мен бүгін сөйлесуге деп отырмын. Еш жаққа барып, әуре болмаңыз. Сіздің анау куәлігіңіз бар, куәлігіңізде иін деген нөміріңіз бар. Сол иін нөмірімен жаңағы айтып отырсыз ғой, пособие алған жаңағы счетыңыз бар нөмірі. Сол арнайы счетпен иінді жаңағы еңбек кезет деген программаға кіру керек. Сол жерге соны көрсетесіз. Болды, бар жұмысыңыз солғаны. Сізге сонан кейін телефон арқылы хабарлама келеді. Сонан кейін барып, ақша сізге тағайындалған болса, келіп почтадан аласыз. Болмаса, почтаға звондап айтасыз, үйге әкеп бер деп, сізге әкеп беретін болады. Енді халық ішінде байқаймыз, апамыз үлкен қариясында. Жалғыз басты жаңағы осындай үлкен кісілерге, мәселен үйінде ешқандай жаңа жүгіртіп жіберетін, не болмаса телефонның тетігін түсіндіріп жіберетін баласы жоқ, ондайларға сіздер қандай да бір көмекке келесіздер ме? Бізге келген азаматтардың бәріне көмектесіп жатырмыз. Біздің мамандарымыздың бәрі сол жерде тұрып, барлық азаматтарға түсіндіріп жатыр. Өкінішке орай мына программа
телефондағы ненің интернеттің өзінде жөнді жұмыс істемей тұрғанына байланысты өте қиын болып тұрды кіруі. Ол үшін жа тіркелген кезде қайта-қайта кіргенде сіз кезекте тұрсыз деген хабарлама келеді. Сол хабарлама келсе болды, өзі автоматтық түрде уже тіркеледі ары қарай. Оның өзі де 3-4 сағат уақыт. Демек ол қаралымда деген сөз. Иә, иә. Ал енді мынау зейнеткерлердің зейнетақысына келейік. Көпшілігі қолында банк карточкасымен жаңа осы ашылған бойынша алса, көбісі сіздерге жүгінеді. Ондай зейнеткерлерге жаңағы төлем үшін карточка арнайы ашылады дейді. Осының жолын түсіндіре кетіңізші. Бұл қайда ашылады? Банкпен екі ортаға сабылып қалмай ма? Жоқ. Бізбен телефон арқылы хабарласса, маған мысалы карточка ашып беріңіз десе, біздің мамандар телефон аты жөнін жазып алып, оның удостоверениесінің көшірмесін алып, біз өзіміз ашамыз. Сонан кейін сол карточканы үйіне апарып береміз сол азаматтарға. Сол карточка арқылы кез келген банкоматтан жаңағы ақшасын алуға болады. Қандай да бір жаңағы түсінбеген осы сіздердің жұмыстарыңызға қатысты бір ақыл кеңес, я болмаса жаңа өзінің жағдайын айту үшін қандай қауырт желі бар ма сіздерде құрылған? Орталықтандырған база бар ма? Айта кетсеңіз. 1499 деген колл-центр бар бізде. Соған хабарласуға болады. Сонан кейін біздің телефондарымыз бар. 60-20-00 деген телефон. Соған хабарласуға болады. Осы номерлер арқылы барлығын хабарласып болады. Көрермендер жазып алды деп есептейміз. Осы орайда бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Сәлеметсіз бе? Айта беріңіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе? Мен Қаратал ауданы Шетебе қаласынан едім. Я, тыңдап тұрмыз. Бізге мына 42,000 аламыз деп документ жинап едік, соған 1300 теңгесін төліп қойып едік. А бірақ ол төленбейтін, берілмейтін болды. Енді сол төлеген ақшамыз қайтара ма екен? Сіздерге төленбейтін болса, ақшаларыңыз қайтарылатын болады. Өтпеген азаматтарға уже бүгін ақшаларын қайтарып беріп жатырмыз. Оны қайдан алуға болады? Қайтадан өзіңіздің почтадан ба? Почтадан аласыз қайтып, сол ашқан жеріңізден қайтып аласыз. WhatsApp әлеуметтік желісі арқылы да көрермендерімізден сұрақ келген екен. Кеш жарық, мен осыдан 4 күн бұрын 55-05-ке өтініш жібердім. 1400 теңгені алып алды. Ақша да жоқ, хабар да жоқ. Енді почтаға апарып өткізгенмін дейді. Енді не істесем болады? Қазпочтадан шот аштырып қойдым. Бақтыбай ауылынан дейді. Енді күтеді, өйткені ол қанша уақыт алады өзі? Басында 3-4 күн болатын, бүгінгі кезде уже бір жетінің ішінде жауабын беретін шығар деп ойлаймыз. Өйткені бүгінгі таңға 2,800,000 адам тіркелген екен. Осы жаңағы 42,500-ді алу үшін тіркелген екен. Енді соның бәрін қарап шығу үшін арнайы комиссия енді уақыт кетеді ғой. Өтпеген азаматтарға міндетті түрде оларға хабарлама келіп жатыр. Міндетті түрде сіздердің тараптарыңыздан бір жауап болады. Бізде емес, енді жаңа комиссия арнайы Астанада сол кісілер қарап, өздері жауабын береді. Өйткені Еңбек министрлігінде қаралады оның бәрі. Сол кісілер өздері жауабын береді. Біздің міндет тек шот ашу, сонан кейін жаңа ақшаны сол өздерінің көрсетілген шотына жіберу ғана болды. Жақсы, енді мынау жаңағы білім министрінің жаңа балаларды дәл қазір қашықтан оқыту мәселесінде үшінші тетік ретінде сіздерді белгіледі Қазпочта арқылы. Бұл жаңағы ешқандай интернет, теледидарсыз отырған шалғай ауылдарға осы Қазпочтаның жұмысы арқылы балаларды оқытамыз деді. Бұл қалай жүзеге асып жатыр? Сіздер қандай жұмыс жасайсыздар бұл жерде? Оқу мекемелері жаңағы арнайы. Олар бізге өздері жаңағы оқушыға деген өзінің арнайы жаңағы тапсырыстарының бәрін жасап, конвертке салып, бізге береді. Біз сол азаматтарға, жаңағы айтып отырға, шалғай ауылдардағы азаматтарға солардың үйіне апарып береміз. Сонан кейін олар өздерінің жаңағы тапсырмасын орындап, жаңағы берген тапсырмаға жауап береді ғой, соны жазып, жаңағында біз қайтып алып, сол мекемеге қайтадан тапсырамыз. Мәселен, дәл қазіргі уақытта бұл жаңағы почта қызметкерлеріне де оңайға соғып тұрған жоқ. Себебі жаңағы банк карточкасын зейнеткердің үйіне жеткізу болмаса, жаңағындай мектеп тапсырмасына апару деген сынды мамандар облыс бойынша жеткілікті ме бұған?
Енді бар күшімізді салып жатырмыз. Өйткен енді бәріміздің басымызға түсіп тұрған ортақ жұмыс болғандықтан, негізге халық үшін қызмет жасап жатқандықтан, бүгін таңға үлгеріп жатыр. Үлгермеген жағдайда қосымша азаматтарды жұмысқа тартамыз. Жақсы. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосып алайық. Қайырлы кеш көрермен. Сіз байланыстасыз. Алло. Тыңдап тұрмыз көрерменнің сауалыңызды қоя беріңіз. Аға, жаңа мен сауалым қояйын дегенім, мына 25 ғазар ауданы Қорам ауылында тұрам менше. Сонымен мына, аға. Айта беріңіз. Теледидарыңыздың даусын басып, бізге сауалыңызды қоя беріңіз. Мен жаңа 25 ғазар ауданы Қорам ауылында тұрам. Сол бізде ауылда. Тыңдап тұрмыз. Сауалыңыз қоя беріңіз көрермен. Иә, соның енді бізде жаңағына карантин дейді, біздің поштардың алдында адамды көрсеңіз ағылып жатқан сұмдықта, енді осы көрсеңізші. Сол мәселелер қалай болады екен, соны жаңағы ауыл әкімі қарамайды, не қылмайды соны. Енді ол әр азаматтың өзінің міндеті ғой. Ауыр қызын кемесе асығыс жоқ қой, бәріңіз үлгересіздер счетты ашып. Міндетті түрде сол жерге барып кезекке тұру, тұрмай ақ қоюға да болады ғой. Хабарласып отырасыз, ауылда көресіздер, азаматтардың азайып қалған, сол кезде барып ашуға болады. Ол мына өзі бұл счеттарды ашуды бір айғы уақытқа берді, бір ай мерзімнің ішінде ашуға болады. Сондықтан оған ешқандай асығыс жоқ. Асығыс жоқ. Барлығы да енді сақтық шарасы үшін ғой. Иә, сол асықпай келіп ашуына болады. Қадірлі көрермен, біздің санаулы ғана уақытымыз бар, сондықтан қандай да бір сұрағыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген, WhatsApp әлеуметтік желісі де іске қосылған. Бүгін біз студиямызда дәл Алматы облысы бойынша Қазпоштаның дәл бүгінгі ахуалы, жұмысы жөнінде әңгіме өрбітіп тұрмыз. Сондықтан қандай да бір сұрағыңыз болса, почтаға қатысты, Қазпоштаға қатысты сауал жолдаңыздар. Енді Мұхит мырза, сәлем сауқат, посылка деп жатамыз ғой. Қазір белгілі, шетелдерден барлығы тоқтады. AliExpress-тің де жұмысын тоқтап тұрғанын білеміз. Бірақ осы ел ішінде сәлем сауқат жүріп жатыр ма? Ел ішінде сәлем сауқат жүріп жатыр. Республика көлемінде дегеніміз ғой. Иә, республика көлемінде жүріп жатыр. Мысалы, біздің электрондық магазиндер бар. Сол кісілер өздерінің тапсырыстарын, халықтың тапсырған тапсырыстарын бізге жіберіп жатыр. Халықтар өздері кезекпен келіп, уақытысында алып жатыр. Ал енді оны жаңағы үйге жеткізіп беру, сақтық шарасы қалай жасалынады? Мәселен, бір сәлем сауқатты апарып, оны жаңағы адамның қолына ұстата ма? Ол енді бізде арнайы почтамат деген бар. Ол бізде Талдықорған қаласында екі жерде тұр. Ол жерде, мысалы, сізге сообщение келеді. Мысалы, сол жерден кез келген уақытта, сағат түнгі, мысалы, енді қазір магазиндердің бәрі жетіге дейін деп жатыр ғой. Жетіге дейін өзіңіз барып, жаңағы арнайы өзіңіздің неңізден көрсетілген, жаңағы номеріңізден өзіңіздің тапсырма жаңағы неңізді алуыңызға болады. Тапсырысыңызды. Ол жерде азаматтар да ешкімде жоқ, өз уақытына қарай ала беруіне болады. Бізде де сақтық шара сақталып отыр. Кірген азаматтар, мысалы, даладан кіргізбейді. Бірінші шыққан азаматтан кейін екінші азаматты ғана кіргізеді. Жақсы, бұған дейін, мәселен, сәлем сауқат келсе, ол жаңағы қоймада деп айтайықшы, сақтау қоймасында. Бір аптадан артық жататын болса, бұған қандай да бір төлем төленетін еді? Жоқ, оның бәрін қазір... Қазір қалай, карантин уақытында? Қазір карантин жағдайында оның бәрін уақытша тоқтатылып қойған. Тегін. Қандай тегін төлем ақы ұсталынбайды оған. Ал енді мынау біздің елімізде төтенше жағдай жарияланғанша шетелге тапсырыс бергендер, олардың сәлем сауқаты қалай болады? Енді олар әзірге келіп тұрған жоқ. Енді бірақ уже жақын арада ашылуы мүмкін. Осы 20-сынан кейін бе, Қытай мен жаңағы сәлемсі, Қытай өзінің границасын ашып отыр бізге. Мүмкін 20-сынан кейін олардың тапсырыстары келе бастауы мүмкін. Бірақ көрермендерімізге ескерте кетейік, дәл қазір елімізде сәлем сауқат жүріп тұр. Жүріп тұр. Шетелдіктердің барлығы тоқтатылған. Тоқтатылған. Біздің эфирімізге кейінірек қосылған көрермендеріміз үшін, егер қандай да бір ақыл кеңес сұрайым десе, сіздердің жұмыста қызметтеріңізге жүгінем десе, қауырт желілеріңізді тағы бір мәрте қайталап кетіңіз. Біздің жаңағы 60-20-00 деген телефон бар.
сол телефонға хабарласуға болады. Басқа мынау әлеуметтік желі арқылы құрылған парақшаларыңыз ашылған бар ма? Бар. Facebook арқылы хабарласуға болады. Instagram арқылы хабарласуға болады. Біздің қызметкерлердің бәрі сол жүйеде отыр, сондықтан оның кез келген несіне уақытында жауап береміз. Дәл қазіргі уақытта зейнеткерлердің зейнетақысын алу мәселесінде ешқандай басқа қиындықтар туындап жатқан жоқ па? Жоқ, ондай ешқандай қиындық туындап жатқан жоқ. Уақытында беріп отырмыз, ақшалары уақытында түсіп жатыр, таратып беріп отырмыз. Төлем карточкасы арқылы қолдарына ұстатылғаннан кейін әркім өзі барып жаңағы кез келген әркімнің өз еркі қай жерден алам десе банкоматтан алам деген азаматтар өздері банкоматтан алады. Жоқ, ақшам жата берсін десе сол счетында келесі мынау не біткеннен карантин біткеннен кейін алам деген азаматтар болса олардың счетында ақшалары жата береді. Жоқ, маған үйге әкеп беріңіздер, мен жағдайым жоқ десе біз ол кісілердің үйіне міндетті түрде апарып береміз. Жақсы, мынау уақытыңызды бөліп студиямызға келіп сұхбат бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Жақсы жаңалықпен ғана жүздесейік. Рахмет. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт осымен тамам. Амандықта, саулықта жүздескенше.